Любой размерде істей береміз айнаны. Сол спальныйге үлкен айна керек еді бізге. Спальныйге керек емес үлкен. Жайшы. Ойың бөлініп кете береді да. Не амашсың, кімге не көре алмай жатсың? Тойханаға дайындалған заказдар бар ғой, айналарымыз, соны полный біттік. Соны енді бүгін бір жағы. Бір жағы деп не айтпақшысың сен? Бір жағын ұстасып жібересіз ба дейін деген ғой. Жинасып жібересіз ба енді? Жеңше, міне, заказыңыз дайын, мынау сенсорный, жағасыз, өшіресіз. Қазір барып іліп береміз полный, жарай ма? Сол түнде айнаға қарасам, қорқамын ғой. Айнаға қарап не ана қорқатындай бар екен? Орамалыңызды тақсаңызшы, жуыныңыз, сосын ана ініңізді үйлендіріп, тезірек құртсаңызшы. Жайшы. Әр айнамен сүйісіп жүр ғой, заказ ғой, сатал сатал қылып бетін істеп тастаған. Айта беріңіз, не болып қалды? Айна керек еді. Болды ғой, істей береміз. Тойхана болса тойхана, заведение, үй, салон, қай жерге керек, істей береміз. Заказ қабылдаймыз, клиенттер риза әйтеуір. Доставка Түркістан бойынша тегін, басқа қалаларға да доставка бар, жібере береміз ғой. Душевой да істейміз. Жоқ, оны түсіндім ғой. Айна дейтін қыз бар ма осы жерде? Бар, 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 бар. Не болып қалды? Соны шақырып жіберсеңіз. Кім боласың сен? Кездесіп жүргім ғой. Ә, кездесіп жүрсің. Әй, молодец, бақытты болыңдар. Күйеу боламын мен. Иә. Қазір айна.